Сәлем, достар! Балапан әрнесің тікелей эфирінде кім тапқыр ойна? Бағдарлама жүргізушісі мен Әлихан Рызахан. Бүгін өздеріңмен асық еріп ойнаймыз. Сендерге сәттілік тілеймін. Дайын болыңдар, жарай ма? Тікелей эфирдің нөмірлері 79-77-70 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8. 717-2. Ойын шартын естеріңе салайын. Экранға 7 түсті асық беріледі. Қатысушынаған асық түсін таңдаған соң, асық иіріледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға 5 ұпай беріледі. Тәйке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Ойыншы дұрыс жауап үшін 4 ұпайын шілейді. Асық бүк түссе, жаңылпашты қайталап, үш ұпайға ие болу мүмкіндігі бар. Шық түссе, мақал мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына 2 ұпай түседі. Ал егер де 10 ұпай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден 2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Әр сұраққа ойлануға 15 секунд уақыт беріледі. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Ал жеңімпаздарымызға балапан анасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Тікелей эфир телефонын тағы бір қайталап өтейін. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8. 717-2. Достар, бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар екен. Сәлем. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Ильяр. Ильяр. Жасың нешеде? 10-да. Бәрекелді. Ойын шартымен таныссың ғой? Иә. Ендеше бастайық. Қане, экранға асықтар берілсін. Қане, мүнекей, экранға асықтар берілді. Ильяс, қай асықтың түсінің дейсің? Қызыл. Жақсы, қызыл ұстасық иірілсін. Мүнекей, қызыл ұстасық иірілді. Асығын бүк түсті. Яғни сен жаңылтпашты қайталауың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Оқуға салақтар, тек кітап парақтар, сабақта алақтар, далада далақтар. Мен тағы бір рет қайталайын. Оқуға салақтар, тек кітап парақтар, сабақта алақтар, далада далақтар. Енді сенің кезегің. Оқуға қаламдар, сабаққа сабақтар. Кітаптар. Оқуға салақтар. Оқуға сабақтар. Тек. Ильяс, сен мені мұқияттың да? Мен тағы бір рет оқиын. Иә. Оқуға салақтар, тек кітап парақтар. Сабақта алақтар, далада далақтар. Қайталай ғой. Оқуға кітаптар. Оқуға сабақтар. Тек кітап. Далада. Иә. Сабақта алақтар. Далада. Сабақта. Далада далақтар. Далада далалар. Ильяс, жауабыңды тексерейік. Бұл сен жаңылтпашты дұрыс қайталай алмадың. Бірақ көңіл күйің түспесін. Себебі сенің асықты иіретін әлі 2 мүмкіндігің бар. Асықтың қай түсін таңдайсың? Асықтың сары, сары. Жақсы, сары тұстасық иірілсін. Мінекей сары тұстасық иірілді. Асығың тәйке түсті. Яғни сен әртүрлі тақырыпта бір сұраққа жауап беруің керек.
Мен оқиын, сен мұқият бол. Балаларға қалалардың тарихы мен бүгіні туралы ақпарат беретін танымдық бағдарламаны ата. Ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Балаларға қалалар. Бала панорамасын көрсең, бұл бағдарламаны білесің. Кітап. Қандай бағдарлама бар? Қалалардың тарихына туралы айтатын. Еске түсіріп көрші, уақытын аяқталды. Жауап бар ма? Жауап? Иә. Білмеймін. Қайталасаң. Жақсы, білмесең, бірге тексерейік. Ежелгі қалаларға саяхат. Енді біле жүр. Ал, Ильяс, асықты еретін соңғы мүмкіндігің. Асықтан қай тұсын таңдайсың? Көк. Ильяс? Көк. Жақсы, көк тұстасық ерілсін. Көк тұстасық ерілді, асығың бүк түсті. Яғни сен тағы да жаңылпашты қайталауын керек. Мен оқиын, бұл жолы сен мұқият бол. Ойлап, бойлап есепке, аспай сайыспай есепте. Тағы бір қайталайын. Ойлап, бойлап есепке, аспай саспай есепте. Қайталай ғой. Ойлап. Есепте асықпай, асықпай, тағы бір рет қайталайын, Ильяс. Ойлап, бойлап есепке, асықпай, сайыспай есепте. Ильяс, жауап бар ма? Ойлап есепте, асықпай есепте. Тексерейік. Сен дұрыс қайталай алмадың. Ильяс, көңіл-күйің түспесін, бізге тағы да келесі жолы хабарлас. Сау бол. Достар, тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72 Астана қаласының коды 8-417-2. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем, есімін кім? Сен тікелей эфирдесің. Аягүл. Айымгүл. Жасың нешеде? Аягүл. 8-де. Бәрі келді. Қай қаладан хабарласып отырсың? Орал қаласы. Көңіл күйің қалай? Жақсы. Оралда күн жылды ма? Иә. Кеше сендерде көрісу мерекесі болған шығар, иә? Иә. Кімге көрістің? Анама, әкеме. Достар ма? Бәрі келді. Ой шартмен танысың ғой? Иә. Yeah. Ендіше бастайық. Қане экранға асықтар берілсін. Мінекей Аягүл, асықтар берілді. Қай асықтың түсін таңдайсың? Жасыл. Жасы, жасыл тұстасық ерілсін. Аягүл, мінекей. Асығың шүк түсті. Яғни сен мақал мәтелдің жалғасын табуың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Ақыл тозбайтын тон. Сен ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Ақыл тозбайтын тон. Мақал жалғастыра ғой. Білім озбайтын кең. Білім озбайтын кең. Тексерейік.
senin cevabını dürüst deyip kabıldadık. Aql tozbaytın ton, bilim tausılmaytın ken. Bilejir, sen ozbaytın dedin. Bırak biz dürüst cevap ретінде kabıldadık. Rahmet, kane? Енді қайсысын түсінгенсің? Сұр. Жақсы, сұр тұсасық иірілсін. Сұр тұсасық иірілді. Асығың бүктісті. Яғни сен жаңылтпашты қайталауың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Жақсы қайшы? Қайсы қайшы? Жақсы қайшы. Тағы бір қайталайын. Жақсы қайшы? Қайсы қайшы? Жақсы қайшы, қайсы қайшы? Тексерейік. Тамаша, сен жаңылтпашты мүлдірме қайталадың. Жарайсың. Қоржыныңда барлығы 5 ұпай бар. Енді сен қай түсіндің дейсің? Сенің соңғы мүмкіндігің? Мен қызыл асық таңдаймын. Жақсы, қызыл тұсасық иірілсін. Мінекей, қызыл тұсасық иірілді, асығың бүктісті. Яғни сен жаңылтпашты тағы да қайталауың керек. Қырық құлып, қырық құрық. Құлыпта қырық, құрықта қырық. Тағы бір рет қайталайын. Қырық құлып, қырық құрық. Құлыпта қырық. Қырық, құрықта қырық. Қайталай ғой. Қырық құлып, қырық құлып, қырықта құлыпта қырық. Құлықта қырық. Құлықта қырық. Тағы бір рет қайталап берші. Қырық құлып. Қырық құлып. Қырық құрық. Қырық құрық. Құлыпта. Құлыпта. Қырық. Ары қарай. Құлып. Құрықта қырық. Құлықта қырық. Ал енді мен саған басынан аяғына дейін тағы бір рет қайталайын. Сен мұқият бол. Қырық құлып, қырық құрық. Құлыпта қырық, құрықта қырық. Тез қайталай ғой. Қырық. Құлып, құлып, қырық. Құлыпта қырық. Құрықта? Құрықта қырық. Қырық құлып, қырық құрық. Құлыпта қырық, құрықта қырық. Тексерейік. Бәрі келді. Сен дұрыс жауап бердің. Сенің қоржыныңда барлығы 8 ұпай бар. Аягөз, хабарласқаныңа рахмет. Ойынды соңына дейін көр. Бәлкім бүгінгі ойынның жеңімпазы сен боларсың. Бізге тағы да хабарлас. Сау бол. Достар, ойын шартын тағы бір рет түсіндірейін. Экранға шеті тұста асық беріледі. Қатысушы ұнаған асық түсін таңдаған соң, асық иірледі. Егер асық қалшы түсе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға 5 ұпай беріледі. Тәйке түсе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Қатысушы дұрыс жауап үшін 4 ұпай еншілейді. Асық бүктісе, жаңылтпашты қайталап, ойыншы 3 ұпайға ие болады. Шік түсе, мақал-мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына 2 ұпай түседі. Ал егерде 10 ұпай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден
2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Достар, тікелей эфир нөмірі 797770 және 797770. Астана қаласының коды 8717-2. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Айкөркем. Бәрекелді. Жасың нешеде, Айкөркем? 6. Бәрекелді. Ойыншықтармен танысың ғой? Иә. Yeah. Ендеше бастайық. Қане? Экранға асықтар берілсін. Неке, Айкөркем? Асықтар берілді. Қай асықтың түсін таңдайсың? Сары. Жақсы, сары түстасық иірілсін. Сары түстасық иірілді. Асығың шық түсті. Яғни сен мақаматтың жалғасын табуың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Досы көпті жау алмайды. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Аспа, ойлан. Дұшпаннан көкті таба алмайды. Дала алмайды. Дұшпаннан көкті дала алмайды. Досы көпті жау алмайды. Тағы да ойлан. Уақытың аяқталды. Дұшпанды көкті таба алмайды. Дала алмайды. Бұл сенің нақты әрі соңғы жауабың ба? Иә. Yeah. Ендеше тексерейік. Дұшпаннан көкті таба алмайды. Досы да көпті жау алмайды. Ақылы көпті дау алмайды. Біле жүрей көркем, көңілің түспесін. Себебі сенің асықты еретін әлі екі мүмкіндігің бар. Асықтың қай түсін таңдайсың? Қызыл. Жақсы, қызыл түс асық ерілсін. Қызыл түс асық ерілді. Асығың тағы да шық түсті. Тағы да мақал мәтелдің жалғасын табуың керек. Бір тал кессең. Ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Сен бұл мақалдың жалғасын білесің деген ойдамын. Бір тал кессең. Он тал екі. Он тал екі. Қайталай ғой. Он тал екі. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді. Бір тал кессек, 10 тал ек. Қоржыңа 2 ұпай түсті. Айкөркем, асықты еретін соңғы мүмкіндігің. Асықтың қай түсін таңдайсың? Жасыл. Жақсы, жасыл түс асық иірілсін. Жасыл түс асық иірілді. Сенің асығың тағы да шық түсті. Яғни сен тағы да мақал мәтелдің жалғасын табуың керек. Алтау ала болса, ауыздағы кетеді. Сен ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Алтау ала болса, алтау ала болса, ауыздағы кетеді. Мақал жалғастыра ғой, уақытың аяқталды. Алтау түге болса, түгеден келеді. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді. Алтау ала болса, ауыздағы кетеді. Төртеу түгел болса, төбедегі келер. Бәрекелді. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Бізге тағы да хабарлас. Достар, бүгін сендермен асық айырып ойнаудамыз. Бізге хабарласыңдар. Тікелей эфир нөмірі 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8717-2. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Көркем. Көркем, жасың нешеде? 7-де. Бәрекелді. Теледидардың дауысын ақырын айтшы. Ойын барысына кедергі келтіруі мүмкін.
тілдердің даусын ақырында. Тілдердің даусын ақырында тағы ойын. Жарайды. Әйтпесе, сенімен келіп ойынды жалғастыра алмаймыз. Телефон тұтқасына жақынырақ сөйле. Көркем. Иә. Телефон тұтқасына жақынырақ сөйле. Кесік пе? Көркем. Көркем. 34. Көркем мен байланыс үзіліп кеткен секілді. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Айсу. Айсу, жасың нешеде? 7-де. Бәрекелді. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Ендеше бастайық. Қане, экранға сұқтар берілсін. Қане, экранға сұқтар берілсін. Айсылу, жасын еше... Айсылу, қайсын түсіндің дейсің? Айсылу, қызыл. Жақсы, қызыл тұстасы қиылсын. Асығың ал шутысты. Яғни сен жұмбақтың жауабын табуын керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Өскен шашты жаратпайтын, қайсысы бар жалаңдайтын. Қане, сен ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Өскен шашты жаратпайтын, қайшысы бар жалаңдайтын. Орақ. Бұл жұмбақтың жауабын білесің деген ұдамын. Орақ. Қалай? Орақ. Орақ. Орақ деп ойлайсың, е? Бұл сенің yeah. нақты әрі соңғы жауабын ба? Иә. Yeah. Ендеше тексерейік. Yeah. Дұрыс жауабы шашты раз екен. Біле жүр. Көңіл күйің түспесін, себебі сенің асықты еретін әлі екі мүмкіндігің бар. Асықтан қай түсін таңдайсың? Сары. Жақсы, сары тұсасық иірілсін. Сары тұсасық иірілді, асығың та әйке түсті. Яғни сен әртүрлі тақырыптағы бір сұраққа жауап беруің керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Дүниежүзіндегі ең жылы мұхитты білесің бе? Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Айсылу. Әлем мұхиты. Әлемдегі ең жылы мұхитты білесің бе? Әлем мұхит. Жақсы жауабыңды қабылдайық, тексерейік. Әлем мұхит. Тамаша, бәрекелді. Үнді мұхиты. Сенің қоржыңда барлығы 4 ұпай бар. Инасыстың қай түсін таңдайсың? Айсылу. Көк. Жақсы, көк тұстасы қиырылсын. Көк тұстасы қиырылды. Асығың тай кетісті. Яғни сен тағы да әртүрлі тақырыптағы бір сұраққа жауап беруің керек. Түркия астанасын білесің бе? Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Қане, Түркия астанасын білесің бе? Түркияның астанасы қай қала? Қалай ойлайсың? Анкара, Анкара, Анкара. Тексерейік. Тамаша, бәрекелді. Дұрыс, Анкара. Сенің қоржыныңда барлығы 8 ұпай бар. Хабарласқаныңа рахмет, ойынды соңына дейін көр. Бәлкім бүгінгі ойынның жеңімпазы сен боларсың. Бізге тағы да хабарлас. Сау бол!
Sağ bol. Dostlar, tikeli efir nömerin tağ bir qaytalayın. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем, есімің кім? Сәлем, есімің Дадахан. Дадахан, есімің ерекше екен. Жасың нешеде? 9-да. Қай қаладан хабарласып отырсың? Түркістан қаласы. Бәрекелді. Киелі Түркістанда ауа райы қалай? Керемет. Күн жылы. Бәрекелді. Қуаныштымын. Күн жылса. Сонымен ойын шартымен танысың ғой? Иә. Ендеше бастайық. Қане, экранға асықтар берілсін. Асықтар берілді. Дадахан, қайсысын таңдайсың? Сұр түс асықты. Жақсы, сұр түс асық берілсін. Неге сұр түс асық берілді? Асығың кішік түсті. Яғни сен мақаматын жалғастыруың керексің. Қына тасқа бітеді. Сен ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Қына тасқа бітеді. Сен бұл мақалдың жауабын білесің деген ойдамын. Ақыл басқа бітеді. Бұл сенің нақты әрі соңғы жауабың ба? Иә. Сен бір сөзден қателесіп тұрсың. Ақыл басқа бітеді. Жақсы. Жауабыңды қабылдайық, тексерейік. Қыны басқа бітеді. Білім басқа бітеді. Біле жүр, Дадахан. Көңіл күйің түспесін, себебі сенің асықты еретін әлі екі мүмкіндігің бар. Асықтың қайтысын таңдайсың? Күлгін. Жақсы, күлгін тұстасық ерілсін. Күлгін тұстасық ерілді. Асығың бүк түсті. Яғни сен жаңылтпашты қайталауың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Киім құнын кім бұрын тапса, берем 1000 тиын. Киім құнын кім бұрын тапса, берем 1000 тиын. Керем бұйым кім 1000 тапса, берем 1000 тиын. Асықпай. Мен бір қайталайын, сен мұқият бол. Киім құнын кім бұрын тапса, берем 1000 тиын. Киім құрын құнын кім бұрын тапса, керем 1000 киім. Тексерейік. Бәрекелді, Дадахан. Сенің қоржыныңда алғашқы 3 ұпайың. Енді астың қай түсін таңдайсың? Сенің соңғы мүмкіндігің? Жасыл. Жақсы, жасыл түстасы қайырылсын. Жасыл түстасы қайырылды. Асығың 10 пұт үсті. Яғни сенің жинаған 2-3 ұпайың 2 еселенді. Сенде барлығы 6 ұпай бар. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Міне достар, жеңімпазды анықтайтын уақыт келді. Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендердің қайсысы көп ұпай жинады екен? Бірге көрейік. Міне, жеңімпаздар экранға берілді. Бүгінгі ойынның жеңімпазы Аягүл мен Айсұлу 8 ұпаймен. Сендерді құттықтаймыз. Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдыңдар. Достар, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.
Әлемде тол